Şeyde kaydım oturuyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ashabınlar, ashabın cenneti, ashabın cenneti humül faizun. Allahümme Rabbana atina fi dünya asanatan ve fil ahirete asanatan ve kılna azabını. 124 bin peygamberlerdir, ve 33 bin sahabeler, ve 12 bin yaptırcılar, cemi mu'min Müslümanlardır. Adem Aleyhisselam'da evleti, Muhammed Aleyhisselam'da ümmet, la ilahe illallah, Muhammed Resulü'ndir. Ve de mu'min Müslümanlardır, kullusun ruhuga. Bismillah'da kütereyi bilektir, cabbar Allah'ın versin, yedi tilektir, avul versin, mal minen bas, nazar etsin, kader İlyas. Bu dünyada evlet bine devletke bay olsun, ahiretke iman arttı. Baygasın bu duanı müstacab etsin Cabbar o Kuday versin Kudayım almasın hiç zaman yeri yurtu bize bütün gayet sarmasın. Rahmet eke ya Rahman Rahim. Sobun üretti gel sati gel metkileri batıslar. Birleşmesini tasıttım basta. Ben de gözümüz ağzımızda canlılığında gayetler tasıttım öteyim. Ben özüm birinci, akımın birinci orum basarım. Tursun erkeğin birinci orum bas almasın elbette gitmeyemin. Binler hocam bu kasir hocadır. Sütögen tor ayakının oğurum basarı. Alışı bırakıp transfer çöğündüğü oğurum basarı. Azir Kustav Ayba degen buna Sunağat degen birinci kire bir iş yerimiz. Sunağat ağıldı oğurdu. Sıla aldı oğurdu ayakını. Azir Kustav Ayba degen çöğündüğü oğurdu. Söylübek Düşübek degen kisi avlandık maslakat kaçısı. Arjağındağı bizim istiyeden tak. Bolat mineki bizim oğurum basarımız. İpaydoloji çöğündüğü Bulat İbrahim Çoldas. Tak ömür sep takbas bizdeki harç bölümün mengörüsü. Tak Aydar Jumat degen kişi bugüsü salt inspeksiyasının bastığı. Tak Abdirim ömür bugüsü yani bizde mendep bölümün mengörüsü. Sihirlik istiyor ağız baş basamasının bastığı. Ayında aldığın kelimeler köp oldu. Degen ben bizim özümüzden kelimeler bugün elde. Ne boğanda Çoldas şartı boş şükte. Şıkkan jaldayımız var. Сөйтіп енді құда қаласы жақсы күтіп, жақсы енді жақсы аманесен келдіңіздер. Мінекей сау саламат. Енді ол жағында деп таныстырып жүрсек, содан кейін барып ары қарай нақсы деген әңгіме ғой. Енді мен жаңа айттым мынау отырған менің туған бөлім. Біз бір біріміз туғанымызды білмейміз. Қалғанымызға бір 4-5 жыл болды. Иран, Ирак, Сирия, сан Түркиядан осында келді. Біздің шешелеріміз туған бірге туысқан. Bölümümüz olsunda Kızılda'ya koşup gelip oradan değil Perşimgen kalasında duradı. Bayağı o Özbekistan'dan Türkiye'den kişiler geliyor. 92 mi? 93. Eden 7 yıl oldu. Sol köylerine gelip sonra Dalaga Savunan'dan işkene konuşsam sonra Şimgen Kavuzhan Sözebek Ağzı kalasında duradı. Zerengen Tuğan bölüm dedik. Olsunda şimdi gelip biz de koşup. Azalı'ya da koşurma vardık. Zaten koşurma geliyorlar. Ben o gözü olmuş. Zaten bir çoğun basarı gezi. Ana ondan kiyin ber jağında oturgan Akan Akmurat ötkende toyda da bolgandarıbız bar, bolmagandarıbız bar. Biz menin tuğan kudam ber jağındagı Dalyga Akmagandatov kudagy tuğan. Onun ber jağında mana Sakeyin Sövgünün Sövgünün tuğan kudagy. Asoys kudagy tuğan. Kudagy. Ben ana bolgan şunlardan başta bolgan. Sonra tüsüktü bolat. Mana Şınar jağında bolgan Sakeyin tuğan kudagy. Енді осы құдағидың туған құдағи мына кісі міне. Сағым. Сағым. Ол кісінің туған күйі менің құдағиым. Сонда осы құдағи дұрыс болды ғой деймін. Анау Тәуекел Жақсылық деген біздің ағамыз, досымыз, жолдасымыз, транспорт инспекцияның бастығы бұрын Құмкөлдің автомасының директоры болған. Қасымдағы жеңгей біздің Мария. Енді қаладан облыстың атынан енді біраз кісілер келді. Сөйтіп мына өздеріңіздің жерлестеріңіз менің әрі інім әрі күйеуім өлмесхан мәтенім деген осы делегацияны басқарып аман есен апарып тапсырып жаңа органға деп бұл кісі офицер делегацияның бастығы болатбеков деген азамат. Мынау әбекен қалалық санэпидстанцияның бас дәрігері көп жылдан бері. Оның үстіне кеше әлгі қайтадан Атестациядан өтіп, бесінші әкімменен істесіп жатқан бір адам бар қалада. Бесінші ма, алтыншы ма? Алтыншы. Алтыншы әкімменен. Жетінші. Жетінші ма даже?
Al jeti jakın men istesip atkan halanın ökemesi yok onday. Sonuçtan endi kalalık elge illetke karşı mekemenin ses deyimiz ko görses görseslik baş dergeri Amangeldi Erdivayt degen ağamız. Yen aracakta bir iki maşina kelatkan bolu kerek. Birge şol çıkkanbız jigitler var salandı. Amir Galiyev Muhan degen tağı da kişiler koşulu mümkün. Bular endi biz turam degense kelsek görüp keletin çıkar endi. Bolmasa güle bereyim degen menen güle bereyim. Ой, рахмет тілді. А, мына біздің балдар, мына отырған менің үлкен балам, мен әрі. Аралдан келіп бізді көрсетіп жүр бағанадан бері содан. Кеше келіп, Мұсабаев, Еркінбек, Түркпен ұл деген. Осы қалада жұмыс жасады, мына ақаңның күйеуі туған. Қазір енді Арал ауданындағы сол халық банкінің бастығы. Мына оның, мына Қажайковтың дидар жапына. Қасындағы менің жиенім әкемнің қарындасының қызы. Одан кейін анау мен туған балдызым, Лидан туған інісі. Одан кейін мына жігіт қайсы қарыстар, мына біздің Еркіннің жақын жолдасы, досы. Кімді? Жоқ, Шүбеттіға дейін кімді айтып олайсыз алып тұрған жоқ. Жарылқасын. Мына Еркін екеуі банкіде бірге істеді тұрғандарым банкте. Жарылқасын тайын шығарсыздар енді. Мына бер жағында Сібет деген менің жиен келінім. Жиен інімнің несі, жұбайы. Олар бағана біз көшіп бермеген. Осылар енді онда. Танысып жатық қой енді. Жақсы. Енді бұл енді шыққанда да болса аздыр аздап мына жолға. Ол бөлек қой енді. Сондықтан аға сізге берсем дей. Аға. Қала әкімшілігіне бағана дедік. Енді қала әкімшілігіне. Құсап тұрған. Бір сұрақ. 80 квартиралық үйге ақша беріп отырады сол. Аға, алашағыңыз қанша әлі? Алашағыңыз қой. Есімнен бар. Олжас тартырмап бұл. Олмас. Олжас деген менің кенже ұлым, немерем. Жапсып жүр ғой. Мынау енді бүгін Күнзаққа осы нәке өмір қызметтес үлкен ағалары Селбек Шоқымын басқарған командасымен жігіттер келіп бүгін жолға тілек айтып жақсы жақсы сөздер айтты. Ал енді міне біз енді осы ағайын қысқан жекжат болып бәріміз жауырғының шекарасынан жауырға келіп отырмыз деп санаймыз. Елдің азаматтары күтіп алып қарсы алып жатсыздар. Көп рахмет. Мынау мінекеңнің қадамы құтты болсын. Сіздер құда келсін, жақсыла келсін, береке келсін. Сіздің құдаңызға поддержка. Соған құдаңызға берем деп тұрады. Бұның қалай? Өңгіс қан екен. Бөлмек деп отыр ғой. Алмас рахмадайым дайын. Біз осы жаздың көлемінде өзіңізге екі үш мәрте кездестік. Осы бәрі шаруа жөнінде ғой енді. Сырларыңызды біліп жатырмыз. Жұмыс жөніндегі өздеріңіз бектеріңіз қабілеттеріңіз сосындағы нәкіңе деген көзқарастарыңызға көшіріп мәлейік. Бүгін енді нәкең көш көпті болсын деп шығарып салдым да осы өзің енді қазіргі жұмыс орны қызмет орны елі өзің енді ордасы боласың ел болады ғой енді соған әкеліп жатырмыз. Бағана жаңа ахаң айтты біраз үлкен кісілер бұрынғы ел басшылары келіп нәкеңе жол болсын деп Қожа Ахмет қаланың басшысы келіп олай айтып сосын мынау өлмес ханымызды қалдырып тапсырып апарып нәкеңді азаматтардың қолына тапсырып осы көштің есімін бастап барасыз деп сонымен де келе жатқан жайымыз бар. Мынау күтіп алып жатсыздар ел бірлеріңізді осы қызылорданың азаматтары келе жатыр деп сөйтіп көп рахмет. Дастарханында шекарадан жайылып жатыр, тойға қуанышқа жайылып жатыр, мол болып жатыр. Осы елімізде молшылық болсын.